Шал мен кемпір. Ертеде бір шал мен кемпір болыпты. Олардың күйеуге бермеген 3 қызы бар екен. Бір күні шал кемпірге айтыпты: "Біз енді қартайдық, бұларды асырай алмаймыз, оларды тастап кетейік", дейді. Қыздардың үшеуіне 3 шелек беріп суға жібереді. Шелектердің түбі тесік екен. Қыздар күні бойына шелекті толтыра алмай әуре болып жүрді. Кешке жақын үйге қайтып келсе, әке-шешесі жоқ. Сонда үлкен қыз айтты: "Шешем мені жақсы көрмейді екен, маған басымды тарайтын тарақ тастап кеткен жоқ", деп. Екінші қыз айтты: "Шешем мені жақсы көрмейді екен, маған айна қалдырмаған екен", деп. Кіші қыз айтады: "Әжем мені жақсы көрмейді екен, маған нан тастап кеткен жоқ", деп. Бір қыз барып дуалды қараса, 3 нан бар екен. Үшеуі нанды алып жеп, бетімен жүре береді. Бұл қыздардың алдынан бір хан шықты. Хан: "Қайда бара жатқан қыздарсыңдар?" деп сұрады. "Бізді әке-шешеміз тастап кетті, енді біз бетімізбен келе жатырмыз", деді қыздар. Хан: "Сендердің не өнерлерің бар?" деп сұрады. "Мен ат аяғын көтергенше тебетей тігіп болам", деп ортаншысы айтты. "Мен ат аяғын басқанша шапан тігемін", деп үшінші қыз айтты. "Мен біреуге қатын болсам, басы алтын, аяғы күміс бала табар едім", деп. Хан оларды үйіне алып барады. Ханның кіші әйелі 2 қабат болды. Көп ұзамай бір ұл бала тапты. Баланың басы алтын, аяғы күміс болып туды. Апалары күндеп орнына жаңа туған иттің күшігін салып, баланы суға тастап жіберді. Қатындар ханға барып: "Сенің жақсы көретін қатының күшік тапты", деп айтты. Хан ашуланып, қатынды күшігімен құдыққа тастаңдар деп бұйрық етті. Қатын құдықтың ішінде жылап отырғанда бір қарт келіп айтты: "Ей, ханның қатыны, жылама, шық құдықтан", дейді. Қатын айтты: "Нағып шығайын құдықтан", деді. Сонда қарт арқан тастап суырып алды. Күнде тамақ әкеп беріп, әлгі қатынды асырады. Бірнеше жыл өтті. Бір рет шал келіп айтты: "Осы жерде отыр. Бүгін ауылдан асық ойнауға 10 бала келеді. 10 баланың артынан бір бала келеді. Сол бала сенің балаң", деді. Түс болғанда ауылдан 10 бала келді. Олардың артынан бір бала келді. Қатын тұрып барып, әлгі баланы құшақтап, жылап сүйе бастады. Бала айтты: "Сенің баланың не белгісі бар еді?" деп. "Менің баламның басы алтын, аяғы күміс", деді қатын. Сүй дегенде бала бас аяғын көрсетті. Рас, басы алтын, аяғы күміс екен. Сонда шал келіп: "Енді қош сау болыңдар", деп жоқ болып кетті. Қатын баласын алып баяғы ханның үйіне келді. Ешкім бұларды танымады. Қатын от жағуға жалданды. Баласына айтты: "Сен ханның қасына барып отыр", деп. Бала ханның қасына барайын десе, хан ұрсып қуып жібере берді. Сонда малай қатын айтты: "О, тақсыр хан, ол бала сенің қасында отыруы дұрыс. Не үшін десең, ол бала менің балам емес, ханның баласы. Басы алтын, аяғы күміс", деді. Хан сол жерде баланың басын аштырып, аяғын шештіріп қарады. Баланың алтын басын, күміс аяғын көрді. Есікте отырған қатын ханға келіп өткен істің бәрін бастан аяқ айтып берді. Хан қатты қуанып, ел-жұртты жинап, 30 күн ойын істеп, 40 күн тойын істеді. Кіші әйелін қайтадан неке қиып алып, жауыздық жасаған 2 үлкен әйелін дарға асуға бұйрық етті. Осылай мұратына жетті.